Республикалық маңыз бар Ақтау шетпе бейнеу тасжолында үш автокөлік соқтығысы полицияның қызметтік машинасы жолдан ұшып кетті. Жол апаты патрульдік полиция көлігінің бейне тіркегішіне жазылып қалған. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше оқиға Мерседес-Бенз жүргізушінің кінәсінен болған. Ол қашықтықты сақтамай Hyundai Solaris көлігіне соғылады. Салдарынан Hyundai Solaris қарсы бағытқа шығып кетті. Полиция көлігімен соғылған зардап шеккендер жоқ. Апатқа кінәлі жүргізушіге 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салу немесе 6 айға дейінгі мерзімге көлік құралын басқару құқығынан айыру жазасы белгіленуі мүмкін.